ауданы Смирнов елді мекенінің тәртіп сақшылары көкпар сайысын жиі өткізеді. Азаматтар осылайша өңірде кенжелеп қалған ұлттық спортты дамытпақ ниетте. Ер жігітті төзімділікке, ептілікке шыңдайтын да осы ойын. Атқа мінсек делебеміз қозып, бір желпініп қаламыз дейді олар. Өзімізді ауылдан өсіп шыққан азаматпыз. Ауылда кезінде, бала кезімізде жалпы айтқанда болады. Ат баптадық, бәйге шаптық. Жалпы атқа өте жақын адам болып өстік жалпы. Сол себептен бұл ат спортына деген, ұлттық спортқа деген өзіміздің үлесіміз өте жақсы, ықыласымыз да жақсы. Осы спорттың дамуына үлес қосуға әрқашанда дайынбыз. Мамандардың арасында көкпардан, аудан, облыс көлемінде жүлделі орынға ие болғандар аз емес. Солардың бірі 2010 жылдан бері өнер қайрат спортын серік еткен Әсет Тілеулен. Бізде көріңіз, ектас әйкелді емес. Қазір қысты басынан аттар жемдейді. Жазыға дайындайды, көктемде сосын аттарын баптай бастайды түрі бәйгеге, дүмеге, көкпар шабуға. Қазір мұн жерге үйретіп, жаңа үйретіп міне батқан құнамдар міне. Осынан келіп тұрған. Қазір сақы аттарды, олар жемге борда қалып, баптап аттарын. Бізді оңтүстік көріңіз ауырай мен ұтат бізді. Үш ағай мән жаз, сол кезде ойнаймыз. Оның күн сүп кеткенде ойнамаймыз. Онда қыста бір ай бір жарым ай олар аттарын баптайды, сосын жаз бойы шабады. Сайыс түрі қамбар ата түлігінің бабында сынайды. Шабандоз қаншалықты мұқты болғанмен, асындағы сәйгілігі белді болмаса, нәтиже көрсете алмаса анық. Жүректі шынықтырып, баптаушы адам оның табиғатын, болмыс бітімін жақсы білуі керек. Жарысқа қатысушы Қобылан Құсайынов көкпарға қосатын атын 40 күн мінбей әбден жаратқан. Аттың баптауын бірінші атты семіртеміз, жерік майын толтыртамыз. Сосын бірақ ақырындап, аяңдатып жүреміз, атты баптап, аяңдатып. Сосын бірақ ақырын-ақырын кішкене шабысын етіп, 40 күндей дайындаймыз, сосын бірақ көкпарға қосамыз. Құлағында ойнайтын жігіттер аударыспаққа да бейім. Тәртіп сақшылары бұдан бөлек асыға тудан да жарыс өткізіп тұрады. Себебі ұлттық спортты ілгерілету басты міндеттеріміздің бірі деп біледі.